Үшінші 90 басталды. Оқушылар компьютердің алдына жайғасты. Себебі, епид ахуал әлі тұрақталған жоқ. Демек, қауіп бар. Сондықтан білім басқармасындағылар бас санитардың қаулысын ескере отырып, осындай шешім қабылдапты. Ал кезекші сыныптың оқушылары бұрынғыша мектепте оқиды. Тақырыпты тілші жалғастырады. Қаңтарда да білім саласына қатысты еш өзгеріс жоқ. Оқушылар 1-2 90-дағыдай оқу жылын қашықтан оқи бермек. Тек 1-4 сынып оқушылары ата-аналарының өтініші бойынша кезекші сыныптар режимінде оқуды жалғастырады. Онда да 15 баладан аспауы тиіс. Ал 9-11 сыныптың оқушылары ахуал жақсарса ғана мектепке барып оқиды. Атырау облысы бойынша енді қазіргі таңда алдағы уақытта эпидемиологиялық ахуал тұрақтанып, ауру саны азайған жағдайда облыс республикамыздың басқа аймақтарындағы сияқты 9-11 сынып оқушыларын, яғни аралас форматта 70% пәнді аралас форматта, 30% пәнді асинхронды форматта оқытуды ұйымдастыру жұмыстары жүргізілетін болады. Балалардың арасында ауруды болдырмау, қызметкерлердің арасында ауруды болдырмау алдын алу шаралары ол бірінші кезекте назарға қойылған. Кеселдің беті қайтар емес, қауіп бар, сондықтан білім ошақтарында санитарлық талаптар қатаң сақталады. Әр бөлмеге сабақ біте салысымен толықтай дезинфекциялық жұмыстары жүргізіледі. Оқушыларға маска тағу және арақашықтықты сақтау міндетті. Бұған қоса оқу орталарында дезинфекциялық төсеніш, термометр, санитайзерлер қойылған. Яғни кірер алдында балалардың дене қызуын өлшенеді және балалардың белгілер жоғарғы тыныс аурулары белгілері қаралады, сонымен қатар арақашықтықтар сақталады. Ал мектеп оқушылары болса, әлеуметтік желі арқылы ұстаздарымен мектепті сағынғандарын айтуда, онлайн оқудан шаршағандарын мынадай видеолардан ақ байқауға болады. Здравствуйте. Я нанесла. Я очень хочу в школу. Я не хочу дома учиться. Мне мама ругает, непонятно объясняет. Я вас соскучился. Вы не болеете? Мен қатты сабақты уже скучать етіп атым. И маман вообще мен ану сабағымды орындатам деп математикадан шаршағырып кетті ғой. Қазір облыс бойынша 134 мыңның үстінде оқушы білім алуда, 164 мектепте 1-4 сыныптың 25 023 оқушысын қамтитын 1887 кезекші ұйымдастырылған. Ал жоғары оқу орындарының қалай оқитыны белгісіз. Қайраттың жұлдызы Жарылғаш Жалғасов, жаңалық қызметі.